Армаға ен эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы эфирде Мирамгүл Салқынбаева алда көретіндеріңіз. Қарағандыда Наурыз мерекесі биыл ерекше аталып өтті. Жергілікті өнерпаздар мюзикл жанрында қойылым қойды. Жаңа жыл мерекесін 108 отбасы су жаңа үйде қарсы алатын болды. Баспаналы болу бақыты кімдерге бұйырды? Қарағандыда Абай атындағы опера және балет театры Наурыз мейрамы қарсаңында келді. Алматылық өнерпаздар арқа жұртының музыкалық деңгейіне жоғары баға берді. Тіршілік атаулы түрленіп, махаббат пен мейірімге бөленетін ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесін кеншілердің астанасы Қарағанды шаһары ерекше қарсы алды. Әдетте Бұқар Жырау даңғылының бойында көтерілетін ақшаңқан үйлер орталық көшеден демалыс саябағына көшкен. Наурыз мерекесіне орай мұнда мемлекеттік мекемелер мен жеке кәсіпкерлер 30-дан астам киіз үй тіккен. Бұқара халықтың басым бөлігі де мерекені атап өтуге осында жиналды. Тіршілік атаулы түрленіп, махаббат пен мейірімге бөленетін ұлыстың ұлы күні Наурыз келді ағайын. Биыл еліміз Наурыз тойын 29 мәрте тойлап отыр. Кеншілердің астанасы Қарағанды шаһарында осы жолы жаңа жылды ерекше қарсы алуда. Әдетте Бұқар Жырау даңғылының бойында көтерілетін ақшаңқан үйлер орталық көшеден демалыс саябағына көшкен. Наурыз мерекесіне орай мұнда мемлекеттік мекемелер мен жеке кәсіпкерлер 30-дан астам киіз үй тіккен. Бұқара халықтың басым бөлігі де мерекені атап өтуге осында жиналды. Қыстың кетіп көктемнің басталған уақытында жұртшылық та жаппай мейрамды атап өтуге атсалысты. Қаламыздағы әрбір мекеме киіз үй тігіп, ұлттық құндылықтарды жарқыратып көрсетуге тырысқан. Көрнекті көзге түскен Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің киіз үйі де көздің жауын алады. Бұл мекемеде Наурыз көже дайындап, үйдің іші ұлттық бұйымдармен безендірілген. Иә, концертіміз болады, осында той болады, Наурыз көже беріледі. Қазақтың бүкіл мұсылмандардың осы дәстүрінің бәрі орындалады осы арада бүгін. Күн менен түннің, жұп менен тақтың, алыс пен жақынның төс тіресіп бүгін кездескен мейрамдары құтты болсын. Наурыз мерекесі орталық саябақта тойланғандықтан жылдағыдай көше жолдары да жабылған жоқ. Биылғы Наурызда жаңаша үлгіде мюзикл жанрында музыкалық қойылым қойылды. Жердің жаратылысынан басталған көрініс ұлттық үлгіде концерттік бағдарламаға ұласты. Қаламыздағы белгіленген 5 орында ұлыстың ұлы күні аталып өтті. Сонымен қатар шаһарымызда 55, облыста 300-ден астам киіз үй тігілді. Шара аясында ұлттық ойындар ойнатылып, өнерпаздар ән шырқап, би билеп, мерекенің көркін қыздыра түсті. Мейрам барысында облыс әкімі Ерлан Қошанов ел алдына алға шығып, көпшілікті Наурыз мерекесімен құттықтады. Құрметті жерлестер, жыл басы Наурыз мейрамымен шын жүректен құттықтаймын. Наурыз жаңару, жаңғыру мерекесі. Осынау ұлы мейрам қарсаңында мемлекетіміз де дамудың жаңа дәуіріне қадам басып отыр. Ұлыстың ұлы күні баршаларыңыздың отбастарыңызға бақытты баянды баға келсін. Әр үйге қызыл қонақтап шаңырақтарыңызға шаттық ұяласын. Ұлыс оң, ақ мол болсын. Жалпы мерекеге 8 миллион теңге жұмсалған, сондай-ақ 33 миллион теңгеден астам қаржы қайырымдылық акциясына бөлінген. Көктем мейрамында өңірдегі аудан, қала, барлық елді мекендерде мерекелік шаралар ұйымдастырылды. Жаңабек Нарыф, Олжас Ғабасов, Исламбек Оспан, Андрей Тимофеев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласындағы нөмірі 23-ші мектептің 2000-ға жуық оқушысы 3 ауысымда оқуға мәжбүр. Сондай-ақ аталмыш оқу ордасындағы асхана мен пәндік сыныптардағы қажетті құрылғылардың тозығы жеткен. Бүгін облыс әкімі Ерлан Қошанов қордаланған мәселелері көп мектептің тыныс-тіршілігімен танысып қайтты.
Алдымен аймақ басшысы номері 23-ші мектептің бастауыш сыныптарын аралаудан бастады. Мектеп ұстаздары облыс әкімінің келгенін пайдаланып бірқатар мәселелерінде айтып қалды. Мысалға аталған мектептің ұстаздары 90-дық жұмыстар үшін әр балаға берілетін тапсырма парағын өз қалталарынан төлеп шығарады екен. Бұл мектепте 2000-ға жуық бала оқитынын ескерсек, жылына әр балаға кемінде бір қорап қағаздан кететін көрінеді. Ал бұл шығындар үшін жергілікті бюджеттен қаржы қарастырылмаған. В четверти таких проходит 3-4 суммативных работы по каждому предмету. Это трудоемко достаточно. И, ну, как бы затратно, вот, что бумага. Это же непорядок, когда учителя за свой счет. У них и так мизерные зарплаты, и они плюс еще за это и покупают дополнительные там бумаги, там другие еще вещи. По области, я думаю, давайте мы предметно займемся. 23-ші мектептің қағаздан басқа да мәселелері жетерлік. Атап айтқанда асхана мен еңбек пәніне арналған сыныптардағы құрылғылар 1990 жылдан бері жаңарту көрмепті. Мұндағы спорт залдың да жағдайы көңіл қуантпайды. Көптен жөндеу көрмеген залдың шатыры әбден тозып, салдарынан жаңбырлы күні төбеден су аға деген. Именно такие объекты. Это касается не только школ, все социальные объекты, которые будете показывать, я буду смотреть именно проблемные. И будем на месте эти вопросы решать. Аймақ басшысы мектептің қазіргі жалпы жағдайына төмен баға берді. Аталған мәселелер бойынша облыстық білім бөлім басшысына нақты тапсырмалар жүктеп, тез арада шешуді тапсырды. Я вам поручаю, готовьте свои предложения, расчеты. Я думаю, сразу мы, насколько все проблемы не решим, но меры мы будем предпринимать. Жанайдар Макен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанда, телеарнасы. Жаңа жыл қарсаңында қарағандылық 108 отбасы баспаналы болды. Жаңа пәтерлердің кілтін табыстау рәсіміне қала әкімі Нұрлан Әубәкіров арнайы қатысып, қуаныш иелерін қос бірдей мерекемен құттықтап қайтты. Майқұдық қаласының орталығына жақын бұл 10 қабатты үйдің жанына жиналған жұрттың қарасы көп. Бір жағы Наурыз мейрамын тойлаған халық бұл күні қоныс тойында қоса атап өтті. Арты 3 жыл алды, 3 ай кезек күткен 100-ге тарта отбасы мемлекеттік бағдарлама аясында жеке баспанаға қол жеткізіп отыр. Атаулы күні қуаныш иелеріне пәтер кілтін қала әкімінің өзі келіп арнайы табыстады. Бастап очередь тұрдым тізімге. Сосын жылстрой Сбербанктан счетімді аштым. Содан вкладчик болып, міне осы 20-20 бағдарламасы бойынша бір комнаталы пәтер алып жатырмыз. Қуаныштымыз, көптен көп рахмет елбасымызға осындай бағдарламаны ойлап тапқанына. Жас дәрігер Шапшанбаев Дастанның әулеті үшін биылғы наурыз үлкен қуанышпен келді. Себебі қаңтар айында ғана үй кезегінде тұрған отбасы небәрі 3 айдың ішінде баспанаға қол жеткізген. Бүгінде 3 баланың әкесі атанып отырған Дастан пәтерлі болуды көптен бері армандаған екен. Ол үй аласың деген хабарды естігеннен ақ пәтер кілті қолына тигенше сенбегендігін айтады. Қуанышқа бөленіп жатырмыз наурыз мерекесі қарсаңында. Елбасымыздың жүргізіп жатқан салиқалы саясатының арқасында. Ол кісіге үлкен алғыс айтамыз, алғысымыз шексіз. Мамандар бұл жаңа тұрғын үй кешенін қыста, жылы, жазда салқын, барлық коммуналдық жүйелері толық жаңа құрылғылармен жабдықталған дейді. Тіпті алдағы уақытта үйдің ауласында шағын саябақта бой көтермек. Ал кең бөлмелі жарық үйдің иесі атанған отбасылар мереке күні дастархан жайып, қуаныштарымен бөлісіп жатты. Жанайдар Майкин, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанда, телеарнасы. Ақтүйенің қарны жарылған ұлыстың ұлы күнін қарағандылықтар ыстығы класпен қарсы алды. Ұлттық ойындардан жарыстар, мерекелік бағдарламалар қала тұрғындарына тамаша демалыс сыйлады. Нұркен Әбдіров спорт кешенінің алдындағы көше бойында асық атудан, арқан тартудан жарыс өтті. Күмбірлеген домбыраның сыңғырын құлақ құрышын қандырар әуезді әнді тәуелсіздік алаңынан тамашалауға мүмкіндік болды. Ұлыстың ұлы күніне арналған мерекелік шаралар легі қарағандылықтар үшін бір аптаға жуық уақытқа созылды. Қала тұрғындарының айтуынша ең қызықты әрі тартысты болған ойын арқан тартыс көрінеді. Еріктілерден құралған топтар ұлттық ойынның қызығына беріліп, тартыстыққа толы бәсекелестік көрсетті. Здоровый образ жизни, как, ну нам очень интересно, как жизнь города. Өз басым саламатты өмір салтын ұстанамын, сол себепті де түрлі жарыстарға үнемі қатысамын. Әрине, мұндай жарыстар тек мерекеде емес, жиі болғанын қалаймыз. Мен жалын тобында болдым, керемет ойын көрсеттік, біз екінші орынды иелендік.
Ал асық сүйер қауым өздері бір түбе болып өзара жарысқа түсті. Бұл ойында жастар белсенді болды. Ал төрешілер қырағылық танытып, әр қатысушыны назардан тыс қалдырмай ұпайларын жазып отырды. Артынша әр ойынның соңында жеңімпаздар анықталып, бағалы сыйлықтармен марапатталды. Осындай жарыстар бойынша ниет білдірген тұрғындар арасында, спортшылар арасында, қала қонақтары арасында осындай шаралар ұйымдастырылуда. Бұл шаралардың басты мақсаты әрине Наурыз мерекесінің қарсаңында мерекені тойлау, сонымен қатар ұлттық спорт пен ұлттық дәстүрлерді жаңғырту және де дәріптеп кеңінен тарату халық арасында. Бұл күні алаңға еңбектеген баладан бастап еңкейген кәріге дейін келген, ал мерекелік бағдарламаны тамашалауға жиылғандар үшін арнайы тәуелсіздік алаңында номер 3-ші музыкалық мектептің ұстаздары өнер көрсетті. Олар халық әндерін нақышына келтіріп орындап, домбырамен күй шертті. Екі күнге жалғасын тапқан мерекелік шаралар қарағандылықтарға керемет демалыс өткізуге мүмкіндік тудырды. Аяжан Ералқызы, Олжас Ғаббас, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Еліміздің опера және балет театрының әртістері қарағандылықтарды жаңа жыл мерекесімен құттықтап концерт қойды. Алматыдағы мемлекеттік Абай атындағы театр мерекелік кешін Сәкен Сейфуллин театрында өткізді. Алматылық өнерпазда репертуарындағы Евгений Онегин, Сильфида, Аққулы көл сияқты белгілі туындыларды орындады. Дамир Сәдуақасов, Алматыдағы мемлекеттік Абай атындағы опера және балет театрының солисті. Дамир өз теміртаулық Тәттімбет атындағы өнер колледжінде оқыған, сондықтан туған өлкесі Қарағандыға ықыласты ерекше. В Караганде нам, конечно же, очень важно выступить. Қарағандыға келгенімізге, мұндағы сахнада өнер көрсеткенімізге қуаныштымыз. Қарағанды өз өнердің ордасы ғой. Мұнда шетелден де өнерлі жандар келіп жатады. Мен барлық көрермен қауымды халықты мерекелеріңізбен құттықтаймын. Алматылық өнерпаздар арқа өңіріне Евгений Онегин мен Жақыт іздеуші екі опералық шығарманы және Сильфида мен Аққулы көл балеттік қойылымда келген. Баспасөз конференциясында театр әртістері сарыарқадан өнерлі адамдардың көп шыққандығын тілге тиек етті. Сондай ақ халықтың да музыкалық деңгейлері жоғары, талғампаз көрермен деп баға берді. Біз бәріміз консерваторияны бітіргенбіз. Сонда байқағаным, Қарағандыдағы колледждерді бітіріп келген жастар өте талантты болып келеді. Сонымен қатар мұндағы әріптестерімізбен де тығыз байланыстамыз. Бұл жақтың көрермендерінде де жоғары талғам қалыптасқан. Бір ерекшелігі қонақтардың арасында Қарағандыда болмағаны да бар екен. Оның ішінде Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, театрдың белгілі солисі Андрей Трегубенко да бар. Ол халықтың қонақжайлығын және қаланың көркемдігіне қызыққанын атап өтті. Мне очень понравился ваш город, люди. Маған қала халқы өте қатты ұнады. Көпшілікте қарапайым әрі қонақжайлықпен бізді күтіп алды. Осындай театр үйде барлық қалада жоқ. Мұнда өнерді бағалайтын халықтың тұратыны көрініп тұр. Алматылық өнерпаздар гастрольдік сапарын мереке аясында тек Қарағандыда өткізу жоспарлаған. Келесі өнер сапары Астанада Экспо 2017 көрмесінде жалғаспақ. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Наурыз мейрамы қарсаңында облыстық девиантты мінез құлықты балаларға арналған мектеп-интернатына Көкбөрі Керней Баба қорының атынан музыкалық құрылғы, тұрмыстық бұйымдар тапсырылды. Білім ордасы 64 балаға арналған. Мекеме облыстық білім басқармасының қамқорлығымен мемлекет бюджетінен қаржыландырылады. Аталмыш шараға мектеп ұжымы, қайырымдылық қордың мүшелері, ауыл әкімі мен ақсақалдар қатысты. Облыстық девиантты мінез құлықты балаларға арналған мектеп-интернат Бұқаржау ауданы Керней ауылында орналасқан. Мұнда 5-ші және 11-ші сыныптың арасындағы мінезі қиын оқушылар соттың шешімімен әкелінеді. Атап айтқанда, бір айдан бір жылға дейін тәрбиеленеді. Мерзімі аяқталған соң балалар өз мектептеріне қайтарылады. Жасөспірімдер соттың белгіленген шешімімен келіп кетіп жатқандықтан мектепте оқушылар бірде көбейіп, бірде азайып отырады. Бүгінде білім ордасында 71 маман қызмет атқаруда. Сонымен қатар білім алушылар кәсіптік мамандықтарға үйретіледі, дейді мектеп директоры. Бірінші бұл ауыл шаруашылық техникасын жөндеу, столярное дело дейді, ұста, шебер ұста, қыз балаларға повар-кондитер, аспазшы дайындау, тігінші мамандығымен сондай мамандықтар бойынша біз сертификат береміз сол курс өткеннен кейін, и ары қарай сол бала біздің мектеп-интернатымызға оқып шыққаннан кейін колледжге түсіп, ары қарай жұмысқа тұрып, дорожный картамен жұмысқа тұрып, ары қарай өзінің білімін жалғастыруға сондай мүмкіндік бар.
Мектеп жыл 12 ай жұмыс істеп, жеткіншектер жазғы каникулында осында өткізеді. Жазғы уақыттарда үйірмелер жұмыс атқарады. Мектептің шаруашылығындағы шабындықтағы жұмыстар көрсетіледі. Білім ордасына негізінен өзге ұлт өкілдері мен орыс тілді мектептің балалары келетіндіктен білім де орыс тілінде беріледі. Әзірге қазақ мектебінен оқушы түспеген екен. Өткен жылы 100-ден астам бала тәрбиеленген. Мектепте рухани тәрбиелік шараларға көп көңіл бөлінеді. Керней баба қорының мүшелері болашақта мәдени шараларды ұйымдастыруға да атсалыспақ. Мы смотрели, здесь по комнатам прошли, там есть у каждого отдельные комнаты. Для этого мы привели пылесос, необходимо. Здесь точно так же, для чего это тоже. И тут сладости. Бұндағы тәрбиелеп жатқан балалардың ерекшелігіне байланысты өздерінің бір алатын өмірде орны бар. Сол өмірден түңілтпей, осындай міне осы ұлы күні мерекесі қарсаңында оларға бір үлкен қуаныш сыйлау, алдыға тартып, өмірге деген бір жарқын болашақтың бар екендігіне сенім ұялату болды басты мақсатымыз. Ұстаздардың айтуынша, бір баланы жамандық жолға түсуден алып қалудың өзі үлкен сауап. Елімізде девиантты мінез-құлықты балаларға арналған 8 мектеп-интернат бар. Керней ауылындағы білім ордасы сол мектептердің арасындағы алдын қатарда келеді. Бүгінде салт-дәстүріміздегі игістерді жастар біле бермейді. Сондықтан да түрлі келеңсіздіктерге ұрынады. Жеткіншектерге ұлттық дәстүрімізді ұғындыру мақсатында жазда этно ауыл ұйымдастырылады. Онда кигіз үй тігіліп, ұлтымыздың мәдениеті және әр ұлттың дәстүрі бір апта бойы көрсетілмек. Мектепте балалардың еркін ойлы болып қалыптасуы суына жағдай жасалған. Жаңабек Наров, Олжас Ғабасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламыздағы Гаухар балабақшасында Наурыз мерекесіне орай ерекше іс-шара өтті. Бұл жолы ұлыс күніне арнап балалар емес, ата-аналар жиналып салт дәстүрімізді дәріптеп ұлттық нақышқа толы мерекелік концерт қойды. Гаухар балабақшасына жиналған ата-аналардың ұлттары әртүрлі болғанмен оларды біріктіріп тұрған үстілеріндегі қазақы камзол мен кимешектер. Наурыз мейрамы қарсаңында қазақы түрленген келіншектер мен ата-әжелеріміз балабақша ұжымына ерекше сыйлық жасады. Бұл жолы концерт залын әдеттегідей балалардың емес домбыра ұстап ән салған ата-аналардың өнері көрсетілді. Шаралардың негізгі мақсаты бұрынғы әдет ғұрып дәстүрлерді баланың бойына, үлкендердің бойына сіңіре білу. Бүгінгі мақсатымыз ата-аналармен бірлесе жұмыс жасап, педагогтар арасында, балалар арасында өте тығыз байланысты орната білу. Жалпы осы Наурыз берекесінде бүгін біздің көрсететін дәстүріміздің бірі, қазақтың салт дәстүрінің бірі келін түсіру. Мерекелік іс-шараны той шашу салтымен бастаған ата-аналар қауымы қазақы дәстүрдің қаймағы келін түсіру жоралғысын көрсетті. Бір ене, бір жеңге, бір келіннің рөлін сомдаған жасаналардың өнеріне келген қонақтар да тәнті болды. Осы аттағалы босаған бі болсын, енді біз саған сырға салайық отырып. Осы сырғаңмен бірге очень нравится этот садик. Біз баламыздың Гаухар балабақшасына бергенімізге өте қуаныштымыз. Мұнда әр мереке сайын балалармен қоса ата-аналармен де тығыз жұмыс жасайды. Біз де Наурыз тойына белсене қатысып жатырмыз. Ал балам болса, осы балабақшаға келгелі қазақша тәп-тәуір сөйлеп жүр. Бұл күні Гаухар балабақшасында әнде салынды биде биленді сахналық қойылымнан үзінді де көрсетілді. Концерттік бағдарлама соңында ақсақалдар бата беріп жастар жағы төс қағыстырып мерекелік дастарханға жайғасты. Жанайдар Майкен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда Сарыарқаның Інжу Маржан атты көркем гимнастикадан республикалық чемпионат өтті. Спорттық додаға еліміздің 400-ден астам үздік спортшылары қатысып, жүлде қорын сарапқа салды. Мария Майтуғанованың жасы 13-те. 6 жасынан бастап көркем гимнастикамен шұғылдана бастаған спортшы аталмыш додаға ұзақ уақыт тынбай дайындалғандығын айтады. Жас гимнаст бұл чемпионатта тек жеңіс тұғырынан көрінсем дейді. Бұған дейін де беделді спорт бәсекелерінде топ жарып жүрген Мария болашақта Қарағанды қаласында көркем гимнастика мектебін ашуды армандайды. Мечтаю открыть свою школу и закончить университет на красный диплом. Оқуымды жақсы тәмамдап, өзімнің гимнастика мектебімді ашқым келеді. Артымнан шәкірттерімді бұл өнер түріне баулып, менің де ізбасарларым болса екен деймін. Бұл жарысқа бір айға жуық уақыт дайындалдым. Бүгін жекелей обырышпен өнер көрсетемін. Көркем гимнастика бүгінгі күні жастар арасында танымал болып келеді. Жыл сайын бұл спорт түрімен айналысқысы келетіндердің қатары артуда. Оның дәлелін аталмыш жарысқа Астана, Алматы, Көкшетау, Павлодар қалаларынан келген жас гимнастшылардың көпшілігінен ақ байқауға болады. Сеньоры, это 2001 и старше.
юниоры 2002-2004. Бұл жарыстың басты мақсаты чемпионатқа қатысатын гимнастарды іріктеу. Жас ерекшеліктеріне қарай сеньор тобынан, яғни 2001 жылғылардан жоғары, юниорлар 2002 мен 2004 жылғы аралығындағы және де пре-юниорлар 2005 пен жоғары үміткерлер қатысты. Аталмыш жарыс 2 күнге жалғасын табады. Топтық бағдарламалар мен үміткерлердің жекелей өнерлерін тамашалай аламыз. Екі күнге созылған жарыстың қорытындысы бойынша қарағандылық Алия Рысқұлова бірінші орынды иеленді. Сондай-ақ жерлестеріміз топтық сайыстарда да үздік өнер көрсетіп, жеңіс тұғырынан көрінді. Ал арқадағы бәсекеде жүзден жүйрік шыққандар ұлттық құрамаға алынып, ағымдағы жылы Астанада өтетін Азия чемпионатына дайындалады. Айжан Ералықызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сарыарқа хоккей клубы Братина кубогының жарыс жолынан шығып қалды. 22 наурызда өткен ширек финалдағы 6-шы кездесуде жерлестеріміз Заурале жігіттерінен ұтылып қалды. Ширек финалдағы жалпы есеп 4-2. Осылайша Кургандық ұжым жартылай финалға жолдама алды. Кездесудің бірінші бөлімінде сарыарқа жігіттері көп басымдылыққа ие болды. Тіпті жерлестеріміз бірнеше мәрте қарсыластарының қақпасына жорықта жасап көрді. Бірақ алғашқы кезеңде есеп ашылмады. Ойынның екінші кезеңінде қарағандылық ұжым қарқынды бастады. Өзіне берілген мүмкіндікті сәтті пайдалана білген Валерий Поляков есеп ашты. Арада 5 минут өткен соң Иван Фищенко кургандықтардың қақпасынан саңылау тауып, қарсыластарын екінші мәрте айласын асырып кетті. Есеп 2-0. Үшінші 20 минуттықта жерлестеріміз қарқынды бастады, бірақ олар есеп көрсеткішін арттыра алмады. Керісінше Кургандық ұжым таблодағы көрсеткішті теңестіріп кетті. Осылайша қос команда кездесуді әрі қарай жалғастыруға мүмкіндік алды. Тек екінші овертаймда кездесудің жеңімпазы анықталды. Өздеріне берілген мүмкіндікті сәтті пайдаланған Заурале жігіттері сарыарқа қақпасын қатарынан 2 мәрте бағындырды. Кездесудің қорытындысы 4-2 есебімен кургандықтардың пайдасына шешілді. Во-первых, коллегу и команду с выходом. Алдымен Заурале командасын жеңісімен құттықтаймын. Бүгінгі кездесу тартысты өтті. Қарсыластарымыз жақсы ойын көрсете білді. Ал өз командам жайлы айтатын болсам, жігіттер біраз қателікке бой алдырды. Бірақ ойын деген жеңіс пен жеңілістен тұрады ғой. Сол себепті жігіттерге еш өкпем жоқ. Бұл бас жаттықтырушының соңғы сұхбаты болатын. Айтып өтер болсақ, Вадим Епанчинцев бір ай бұрын командадан кететінін туралы шешім қабылдаған екен. Енді жаттықтырушы құрлықаралық хоккей лигасында өнер көрсететін мәскеулік Спартак хоккей клубын жаттықтыратын болады. Жанайдар Майкен, Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы, егер қызықты жаңалықтарыңыз болатын болса, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.